Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен Нұралы келеді. О, үйіміз жармапты ешкім. Және Нұралы кезетті. Біз үйіміз жарайын жатыр ма деп кіріп кеттік. 5-ші бөлім Майнкрафттың. Я мен қалыпсың. Ей, ашшы. Келесіне аша аламын мен. Жапшы. Ұйықташы бұл. Так, кеттік. Ей, есігімді кім ашады? Ар жағында есік бар. А, иә, бар екен. Жоқ, қатады. Е, менікі қатып кетті. Бұл паркур өткен кезде бар ғой. Ей, ұйықташы. Ұйықташы ғой. Не болды? Ай, монстр, монстр. Ұйықта. Ұйықтасай. Ұйықтасай енді. Қасына барып ұйықтайсың ғой енді. Да, ұйықташы сонда. Ұйықта. Монстр, ё-ма. Қазір, достар, күтіңіздер. Ай, жоқ, күтпей ақ қойыңыз. Ей, мына монстр қайда? Монстрларды ұрайық, жүр. Нұрали, жүр, Нұрали. Монстр қайда? Жоқ, қайда монстр? Қайда монстр айтасың да? А, крипер тұр. Сен үйіңнің қасында. Қаш. А, кел, крипер. Ұрс сен, артынан ұрс. Ұрсай. Ұрс артынан. Ағаш сындырып кетті ғой, рахмет. Ағаш бізге кетті, яғни үйге. Кетті, үйге ұйықтайықшы. Ұйықтадың ба? Ой, ұйықтадық. Крипер монстр ғой. Так, анаған қолданайық. Дю-дю-дю-дю. Болды. Үйімізді үлкен ететін боламыз, бесінші серияда. Хоп, хоп. Қайсысын өткізеді? Мен кішкене үлкен етемін, өйткені кетекті үйім үлкен етіп тұр, кішкене етемін. Үйіме заттар сияды. Не жаққа тез аламын. Не, нұр кетекті үлкен. Да? Бірақ та үлкен ете берсей, достар үшін. Мүмкін екінші этаж жасап салсай. Мүмкін оны төртінші бөлім жасайтын. А, алтыншы бөлім жасайтын шығармыз, жетінші. Көп шығамыз. Енді ағаштан қояды. Е, ағаш шектеу керек екен маған, фарм. Фарм керек. Кеттім. Вообще мына керемет заттан қойды. Мында керемет заттан кеткен да. А, бөлшек еді. Тамақ бар да. О, тамағын жартысын алып кетейінші, отызын. Так, отызын алдық. Кеттік. Маған жер берді. Хоп, болды, кеттім. Мынандай не? Керек қой, не там? На. На, на ағашын не? Қарашы. Ақ баға. Қайда ағаш? Иә. Ой, просто жерге қойып қарашы. Міне, қазір аламын ғой, ұзақ. Кел, крипер. Салам алейкум, крипер. Маған щит керек. Щиттен ана крипер кірмейді. Щиттен қашып кетеді. Маған баспалдақ су керек. Вырос. Так, қазір. Баспалдақ. Бізге екеу керек. Жанды ғой. Нұркүлік, қайын ағаш бар ма? Маған керек болып отыр. Арт жағынан бастап жатсың ба? Арт жағынан? Арт жағын үлкейтейін деп жатсың ба, Нұркүлік? А. Алтыншы бөлімде үлкен шам. Екінші этаж жасаймыз алтыншы бөлімде, достар. Соған дейін ағаш жинап қоямыз, бірақ сіздер көрсетпей ақ қояйын ағаш жинағанымызды. Алтыншы бөлімге де өзіміз жинаймыз енді. Менде ағаш бітіп қалды. Жинасай, мен жинап кеттім. 8 ағаш жинап кеттім бірақ. 8 ағаш. 16 ағаш. Егер ағаш жинасаң, мынандай бір жасалынады, бірақ анада не істейсің, мынау керек жоқ па? О, қоян қорғай керек. Қоян керек жоқ па бізге, да? Қоян сұрайтын жануар. Қоян не істеп береді сосын бізге, да? Ой. Бұндай емес қой. Тек бала туады, етін береді, болды. 6 десем 16 ағаш шығады. Хоп. Хоп, хоп. Ойбай. 24-ке 4 қосшы. 24-ке 24-ке 4 қосыле, 28 ғой. Қазір Ағаш егіп тастаймыз артына. Мына қасымызда. Е! Не болды? Тауық. Сен сонымен да бір Маған алып тастау керек маған. Қайсысын? Неге? Өйткені сынған ағаштарды алып тастау. Маған ключ жасап берші, сен бірақ қатесін алайын бін. Керек емес ағаш тесіп. Бірақ кетеді. Қатты тесіп керек емес па? Жоқ. Да, бір мың алам. Қат. Сосын бір ключ жасап берші маған. Жасай аласың ана. Булыжник керек, сосын палка керек. Болды. Қазір күтші, неден жасалынатынын көріп алайын өзімде. Булыжник пен палка. Ол булыжниктің не екенін қайдан білемін? А, таспен ана ма? Булыжник пен палка деп тұрмын ғой енді. А, қазір жасайын. Қайдан жасайын? Бүйтші, жасадым. Не? Батя. Болды. Ой, қателестім. Қателесіп таптым, үйреnemін онда. Ой. Хоп. Рандомный есімім болды. Не бүйтем? Не терезе болады. Ана ключтен кетті. Кирка жоқ мен, ё-моё. Достар, кирка жоқ. Нұрекең, кирка бар ма? Білмеймін. Так кирка бар. А, тек ана темір есік сындырамын ғой, болды ғой. Кирка қай? Десе жоқ. А, мен қолымда ғой. Мен де лақтырамын. Қатты тесіп көрсе керек жоқ еді маған. Сундугын қой. Үш ағаш бар ма? Қатты там. Бірақ құрастырылады ғой. Үш ағаш жоқ. Өзімде де ағаш. Бірақ Ансы не қыздай. Өзімде бар екен ғой. Мұрасы болды. Ана жақ жоқ дейміз, болды. Ағаш, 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 он ағашты. Хоп. Нормально ма, қараш? А? Иә. Керек заттарын сақтайын. Ертеңге ағаш өссін бе? Өспей ақ қойсын, жақсы. Жақсы ағаш деп, өспей ақ қойсын. Мына заттан сиіп тұр, достар. Бір құмырсқа. Бәрі керек болады ғой мына. Мен осы астына тек ана қазып үй салайын едім. Ойбай, ана қосуды алып тастайыншы, достар. Тым қызық емес болып кетті. Так, кеттік. Ой, не болады қатып жатқан? Хоп, өшіп болды. Мына зат, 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 жарты заттарымды ана жаққа апарып тастайын. Бір кровать. Хоп, осы жақтан тірілу үшін хом. Ол мына жаққа хом. Сосын не алсақ? Не алсақ? Ал мен Не жақта міне заттың барлығы. Хоп, аламыз. Мына жаққа заттарымызды салайық. Бүйтіп нормально. Қарашы. Иә, иә, қош. Қарашы. Иә, мен не қойшы. Өзің үйіңді айланасың, өзің. Мына жаққа жаман. Неге мына жаққа? Кім сындырған, а? Мен қайдан білейін? Оны кім сындырады? Үйден өзің сындыра алмайсың ба? Жоқ. Өзің. Так, осымен ағаш жинап келейін. Достар, мен міне заттарымды жинап келдім, қараңыздар. Неше ағаш, бірақ тас аз бізде, менде, достар. Мен деген сундук мен уыз салып тастадым. Одан кейін қарным ашты, толық ашты. Ё-ма, қараңыздар, достар, мен қарным ашты, бірақ тамағымды жемей шықпадым. Нұрат кезектен сұрап алдық, сағат өткен 64 болды ода да. Иә. Нұрат кезекте үй үстілігіміз жинадық, ё-ма. Не? Көп жинадық қой. А? Мен үйімді арсайшы. Өзгесін ғой енді, екінші этаждасың. Ё-моё, киркаларымыз бар. Мен кирканы үйден жасап келатырмын, үйден сосын да. Нұрай кісі жасап жатыр. Екінші жинадық. Так. Ұйықташ болды. Тұра тұршы, мына заттарын салып тастайыншы. Барлығы 64-тен. Мына тасқа салып тастайын. Әйтеуір дегенде біттік қой. Одан кейін балтамыз сынып, содан кейін қолмен бұздық. Киркамыз қайда? Киркамызды лучникке салып тастайыншы. Бұл дейтін не?